Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге мен Forlux Play, Forlux Play арнасына қош келдіңіз, достар. Иә, бүгінгі видеода біз көріп тұрғандарыңыздай, иә, короче, осындай ойынды ойнайтын боламыз, короче. Мына ойында ойбай өзі жүреді екен, өзі жүріп кеттім, достар, короче. Осындай проход, короче, бір ойындарды ойнаймыз, короче. Осындайларды өту керекпіз. Міне, осындай награда береді, короче. Мынандай мына ойын, короче. Атын білмедім, ұмытып қалыппын атын, монтажын осы жерге қойып қоямын, достар, өз көресіздер. Осы ойынды скачать етеміз десеңіздер, скачать етіңіздер. Осы ойын, короче, қойып қоямын картинкасына. Ал сіздер осы видеоға лайк басып, каналға жазып, қоңырауын басып кетіңіз, достар. Иә, кішкене бір екі күндей, 2-3 күнде видео шықпады, достар. Иә, енді қызықты видеолар күтіңіздер, достар. Кеттік, аңшы, кеттік. Уже 50 теңгеміз, 50 бар, 50 ақшамыз бар уже. Достар, бұл жақсы ойын екен, достар. Өзі жүреді, тек руль өзің бұрасың. Бір жақсысы осындай екен, достар. Так, болды, кеттік. Так, 50 пока что, 50 бере береді. Ох ты. Ну, спокойно. Кеттік. Жақсы ойын ғой, достар, мына качественный ойын. Болды. Мынаған қанша берді? А, тоже 50. 150 бар уже. Өйстіп ақша бере берсе жақсы болады. Кеттік ал. Кеттік, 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 кеттік. Так, бәрі жақсы. Нормаль. О, болды. Өтіп тастадық. А, енді оны кеттік, оны жүре берейік, жүрсек. Ана оранға дейін жүре керек. О, ё. Пока R-ға қояйық. Байқамай түйісіп қалдық. Болды. 50 пока. Пока 50, пока или көтерілмей ма сондай, короче. Кеттік, ал жүрейік. Ой, мынау спокойно ғой. Так. Кеттік. Так, полицейский басқа машина бермей ма? Полицейский бола берді ғой. Так. А, анда бұрылатын сияқты, походу. Анау нелер ғой? Заключенныйлар ма? Короче, банк тонап кеткен, сондайлар. О, кеттік. Продолжить деп басайық. Е, так. Так, кеттік. Направлениені бастық. Так, не болды ал? Опа, болды. О, болды, болды. Ровно бардық, достар. Так, о. Жақсы, жақсы. Так, енді кеттік ал. Жүрейік. О, тиын алдық, достар. Супер. Так, так. Оп, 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 оп. Жақсы, жақсы. Так, кеттік, мынаны ашайық, достар. Біріншісін ашайық пока что. Так, кеттік. Ай, ладно. Выбросить. 1200 теңге ақша береді просто. Бұл еще без интернета ғой, бір жақсы. Так, бұл уже 60 берілді, уже 60. Енді бұны өзіміз апару керекпіз, өзіміз түйісіп қалмайық әйтеуір. Өте қызықты ойын екен, достар, советую әйтеуір. Ровно қойып бердік. Әйтеуір жақсы. Так, продолжить кеттік. Так, ну енді пожарныймыз, енді біз. Енді біз пожарныймыз. Алып кету керек. Болды. Қай жерде бар, сол жердің бәрін өшіреміз. Давай, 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 давай. Үстін қалайсың? О, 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 плотно, плотно. О, болды. 60 ақша берді. Достар, жайлап, жайлап уже 10-ға көтеріп, 10 ақшаға көтеріліп келе жатыр. Так, кеттік. Маған жол берді, ешкім ештеңе етпейді маған. Так. Так. Пойызды күтеміз енді. Енді алға жүреміз. Жылдам бізге, ой, жылдам, жылдам бару керекпіз. Так. Артур, мен өтіп кету керекпіз біз. Пожар болып жатыр, тезірек барайық. Стоп. Өзіміз түйісіп қалмайық. Болды. Так, енді кеттік. Банағыдай. Жақсы, так. Бірінші осыны өшірейік. Жақсы, жақсы. Мынандай су өшіріп болды, достар. Ровно этап пройден. Так, кеттік басқасына да. Так, кеттік, ол жүреміз. Ал енді уже бізде таксиміз, таксиміз. Так, уже адамдарды алып кету керекпіз. Қызыл жанып қалды. Пешеход, короче, пешеходтан өткіземіз. Кеттік, пассажир, пассажир, біздің пассажиріміз қайда? Ән тұр ғой. Тік, тіке барайық, кеттік. Газы, бірақ бір жақсы, достар, газы. Стоп, кеттік. Бір жақсы, газды өзі береді екен. Так, бәрі нормально. Так, оп, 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 оп. Болды, достар, енді істедік. Так, енді пассажирімізді уже, достар, жетеп алыппыз. Так, так, давайте енді, достар, шеткісін таңдайық пока что. Опа, 500, достар. Е, 990 теңге, достар. Пока что-то пошло не, пока выброс, пока, пока оны алмайтын болады. Бізде пока что интернет жоқ, достар. Продолжить, кеттік. Ал жақсы, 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 жақсы. Жай, опа, енді мына жер қиынырақ. Енді түсіп кетпеу керек, достар, әйтеуір мына КамАЗдан өткізу керекпіз жайлап, жайлап. Мына жер уже кішкене қиынырақ, достар. Так, тиісіп қалмадық. Ну, кішкене қисайтып жібердік аналардан гөрі. Уже 70 алыппыз, достар, уже 70 алдық. Так, мына музык, музык, осы музыкаларын айырып тастайық, болды. Ал, достар, сіздерге осы видеоны, әрине, өздеріңіз лайктарыңызды басып, каналға жазып, қоңырауын басып кетіңіз, достар. Иә, сіздермен болған мен, Форлукс Плей. Давайте, достар, екінші частьін қаласаңыздар, комментке жазып кетейік, достар. Либо давайте 10 лайк жинап тастайық. Давайте, сіздермен болған мен, Форлукс Плей. Келесі видеода кездескенше сау болыңдар, достар.